Терме Эрсақ компаниясына қош келдіңіздер. Мен сіздерге қалай заказ жасауды үйрететін боламын. Ең алдымен кабинетке кірген кезде сізде түрік тілі шығып тұратын болса, сіз оны орыс тіліне немесе қазақ тіліне ауыстыра аласыз. Маған орыс тілі ыңғайлы болғандықтан мен орыс тілін таңдадым. Ең алдымен шетте тұрған үш сызықты басып, өзімізге покупка деген жерді кіреміз. Заказать немесе заказать код продукта деген шығып тұрады. Маған ыңғайлысы заказать код продукта. Бірақ сіздерге заказать деген жерді көрсетіп, таныстырып өтейін. Ең алдымен астына түсіп продолжить дегенді басамыз. Птичканы ұрамыз. Осы жерде қарап тұрсаңыздар, жидкий прополис бұл біздегі құрт түсіретін, иммунитет көтеретін, балаларға да ересектерге берілетін өнім. Осы жердегі барлық өнімдерді қарап шығамыз. Бізде заказ жасайтын кезде код міндетті түрде қажет болады. Ол кодты мысалға мына жерде мужской пробник 5 спирта бора 5 мг деп жазылып тұр. Астында 523 бал 0,428. Яғни бұл 523 деген біздің өнімнің коды. Осы жердегі өнімдердің барлығымен қарап танысып, өзіңізге қажетті өнімдерді заказ жасай аласыз. Бізде тіпті флакондар да сатылады. Ол флаконға балдар да қосылады. Біздегі хит өнімдердің бірі баню қазіргі таңда бізде сыйлықта тұр. Осылай барлық өнімдерге танысып кіріп шығасыз. Дәл қазір бізде енді заказ жасау үшін сіз өзіңізге қажетті өнімдің кодын жазып аласыз. Одан кейін барып заказать код продукта деген жерге кіріп, осылай танысып, оқып шығасыздар. Енді заказ жасау үшін кодын жазып алғаннан кейін, мысалға сізге массажный крем керек болуы мүмкін. Массажный крем бұл әрбір отбасыға керекті өнім. Үлкені мен екеуін таңдайын, сіздерге сыйлықтардың көрсету мақсатында таңдап жатырмын. 224 массажный кремнің кішкентайын таңдайын, және де 157. Бұл біздегі биошампунь. Үлкен таңдадым, біздегі шаш өсіретін шампунь. Қазір таңда 4,507 балл. Купит. Енді қараңыздар, 4 балға, 4,5 балға компания бізге 5 сыйлық беріп тұр. Бұл жердегі общий сума 33.805 теңге. Енді бұл жердегі менің әріптесім өзінің скидкасымен осылай 6.338 теңге компания партнерыма скидка жасап жатыр. Әрмен қарай завершить заказ басамыз. Бұл жерде біздерге сыйлық таңдауға рұқсат етілген. 5 сыйлық таңда деп тұр. Бұл жердегі 5 сыйлықтың ішінен мен қараңыздар, баняны сыйлыққа таңдаймын, оливкиді таңдаймын, массажный крем, жидкое мыло для посуда. Төртеуін таңдағаннан кейін маған енді біреуін таңдау керек. Бат келеді уже жидкое мыло. Мен эхинация капсуласын таңдаймын. Продолжитті басамыз. Осы жердегі сіздің осы жерде данныйыңыз шығып тұрады. Аты жөніңіз, ин номеріңіз, қалаңыз, телефон номеріңіз. Әрмен қарай осы жерде адрес, метод оплатаға қазір келдік біздер. Передача дегенді таңдаймыз. Ең астына түсіп, осы жерде ештеңе жазбайсыздар, тимейсіздер. Әрмен қарай продолжить дегенді басамыз. Егер де сіздерге продолжить деген басылмай тұрса, сізге қайтадан галочка түсіп тұрса, сізге адресті жазыңыздар десеңіз деп шығып тұрса, сол жерге кіресіздерді плюс батырмасын басып, галочканы басып, қайтадан адрестеріңізді жазасыздар. Сол кезде әрмен қарай сізге жол ашылады. Яғни подтверждение заказа сізге ашылып тұратын болады. Бұл жерде менің заказым, қараңыздар, массажный кремнің мен үлкеннен таңдадым, кішкентайын биошампунь. Маған компания сыйлыққа 5 сыйлық беріп тұр. Баню, оливки, құрт түсіретін өнім, массажный крем, посуда жуатын көлемі 1 литрлік, және де эхинация капсуласы 0 теңгеге келіп тұр, қараңыздар. Бұл өте керемет мүмкіндік. Яғни сіздерде заказ жасай отыра, осылай 5 сыйлықты ала аласыздар. Енді жаңадан тіркелуші ханымдар мен мырзалардың сыйлықтары мүлдем басқа болады. Яғни сіздерге осы өнімнен тағы да бөлек 2 сыйлық таңдауға рұқсат етіледі. Бұл жердегі менің төлейтін сумам 27 000 теңге. Әрмен қарай подтверждаю дегенді басамын. Менің покупкам бітті, завершить заказ шығып тұр. Енді мен төлем жасау үшін осы 3 сызықты басамын. Покупка деген жерді басқан кезде қараңыздар, заказать код продукта мои прошлые заказы. Осы жерге кіріп, мои прошлые заказы кіріп, осы жерде детали заказадан басамыз. Яғни бірінші тұрғанда. Осылай жаңағы менің заказым шықты. Мынау менің төлейтін суммам 27 706 теңге. Енді мен Каспиге кіремін, әрмен қарай осыны скриндап аламын, болмаса дәл осылай қойып қойсаңыздар болады. Каспиге кіріп,
платеж бөліміне кіресіздер де Эрсах Қазақстан деп жазасыздар. Егер де сіз Алматы қаласынан заказ жасайтын болсаңыз, дәл солай Эрсах Қазақстанды басып, ең бірінші ID номеріңізді, екінші трек номерге, мына жерде детали заказының қасында 172-207-90 деген номерді жазасыздар. Енді сіздерде басқа трек номер шығып тұрады. Бұл менікі. Әрбір адамның трек номері өзгеріп отырады. Яғни сіздерге 91 болуы мүмкін аяқ жағы. Дәл солай үшінші сіздің өзіңіздің ин номеріңізді жазасыз. Одан кейін барып төлейтін сумаңыз осы 27.706 теңгеден басасыз. Егер де сіздер карго арқылы заказ жасайтын болсаңыздар, дәл осылай төлейсіздер. 27.706.46 теңге. Мүмкін сіздерде 35.000 теңге болуы мүмкін, 40.000 теңге болуы мүмкін. Сіздің жасаған заказыңызға қарай сумасы өзгеріп отырады. Егер сіз курьер арқылы Алматыдан болмаса Кентау, Түркістан, Шымкент қаласынан бір күнде товар алғыңыз келсе, сіздер курьер арқылы алдыра аласыздар, бір күнде затыңыз келеді. Ал егер карго арқылы заказ ететін болсаңыздар, 5 апта аралығында келеді. Курьер арқылы төлейтін болсаңыздар, 27.706.46 теңгесін сіздер 1000 теңгесін азайтып, яғни 26.706.46 теңге төлейсіздер. Мен сіздерге былайша айтып тұрмын, өзімдегі бар суманы сіздер өздеріңіздегі кабинеттегі суманы төлейсіздер. Сіздерге мысал келтіріп тұрмын. Ал баршаңызға сәттілік. Мен сіздерге заказ жасауға көмектестім деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, менің YouTube каналыма тіркеліп сұрақтарды сол жерге қоя аласыздар. Болмаса, сіздер тіркелген спонсордан сұрай аласыздар.